Мәслихат депутаттарының қолдауымен және Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімі бойынша Бауыржан Бағдатұлы Малғаждаровты Шортанды ауданы әкім лауазымына тағайындау туралы үкімге қол қойдым. Бауыржан Малғаждаров 1977 жылы дүниеге келген. Көкшетау қаласы әкімінің орынбасары қызметін атқарып, облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасына жетекшілік етті. Осы уақытқа дейін Жақсы ауданының әкімі қызметін атқарды. Будем работать. Шортанды ауданының көрсеткіштері сәтті болу үшін жұмыс істейміз. Сенімдеріңіз үшін алғыс айтамын. Мәслихат депутаттарының қолдауымен және Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімі бойынша Алмагүл Аманжолқызы Қадралина Жақсы ауданы әкімінің лауазымына тағайындау туралы үкімге қол қойдым. Алмагүл Қадралина Ақмола облысында нәзік жанды жалғыз аудан әкімі. Ол 1978 жылы дүниеге келген. 2013 жылдан бастап Ақмола облысы жер қатынастары басқармасы жетекшісінің орынбасары. Бүгінгі күнге дейін осы ұйымға басшылық етті. Район Жақсынский. Облыс әкімі бұл лауазымға менің кандидатурамды ұсынды. Оны аудандық деңгейдегі депутаттар қолдады. Сенімдерін ақтауға тырысамын. Сегодня мы входим. Бүгін біз көрсеткіштер бойынша 300-дік облыстың қатарына кіріп отырмыз. Әлеуметтік көрсеткіштердің барлығы орындалуда. Өнеркәсіп өсімі 10%, ауыл шаруашылығындағы өсім 12%-ті құрады. Инвестициялар бойынша нәтижелер жақсы. Іс жүзінде 30%-ке дейін ұлғайып отыр. Жаңадан тағайындалған аудан әкімдерінің алдында үлкен мақсат міндеттер тұр. Мұсындық Наурызбаева, Айгерім Бегенова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.